Ал қаланың мемлекеттік рәміздер алаңында әскери вальс өтті. Оған 55-12 және 66-79 әскери бөлімдерін сарбаздары қатысты. Толығырақ тілші әңгімесінде. Отан қорғаушылар күніне орай өткен бұл әскери вальске 30-ға жуық әскери қызметші атсалысты. Олар мемлекеттік рәміздер алаңында Шәмші Қалдаяқовтың сыған серенадасы әнін таңдаған. Ерекше вальс қала тұрғындарына да қайталанбас әсер қалдырды. Это мероприятие мы хотели приурочить к 7 мая. Бұл шараны ұйымдастыруға қаладағы мерзімді әскери қызметшілер түрткі болды. Осы арқылы әскери вальс билеу дәстүрін жаңғыртқысы келетінін айтты. Сондықтан біз бар күшімізді салып вальс ұйымдастырдық. Бұл 7 мамыр отан қорғаушылар күні мерекесіне орайластырылып отыр. Мағжан Абаев 55-12 әскери бөлімінде отан алдындағы борышын өтеп жүр. Павлодарға Алматы қаласынан ат басын тіреген. Ол бел құшағындағы биді әзірлеуге бар болғаны 2 апта уақыт жұмсағанын айтты. Қыздармен параны таңдап, осы 2 апта шамасында дайындалдық. Негізі басында қиын болды деп ойлағанбыз, бірақ бәрі ойдағыдай болды, бәрі жақсы билейді екен. Өзіммен жақсы көңіл күйдеміз бәріміз. Себебі келе жатқан отан қорғаушылар күнін әмбе барша ер азаматтарды осы келе жатқан мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Шаһарымыздағы көрікті орындардың бірі мемлекеттік рәміздер алаңында ұйымдастырылып жатқан әскери вальс қаламызда алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Бұл шараға себепкер қаламыздағы қос әскери бөлімнің әскери қызметшілері. Сізді биге шақыруға ма? Байтұрсын Жұмабай, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.